Кәм, бәке, жай намаз бар ма? Берші, намаз оқып алайын. Намаз қазір. Ау. А, ниетің қабыл болсын. Бауырым, өзің білесің, мұсылман бір-бірінің айнасы. Жаңа оқыған намазың тура мұнафық намаз сияқты болып қалды ғой, бауырым. Ойбай, несі бар екен, нормально оқыдық қой. Нормальныйсың, нормально ау. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мұнафық адам намазын сипаттағанда, мұнафық адамның намазы құс дәнді жерден қалай тез алады, тура сол секілді намазды асығып және тез оқиды деген екен. Бауырым, намазды асықпай, шын көңілмен көркем түрде оқу керек қой, бауырым. Өзің білесің, ақыретте бірінші сұралатын амал ол намаз, бауырым.